Облыс әкімі Ғауез Нұрмұхамбетов жұмыс сапармен Аққайың ауданына барды. Аймақ басшысы қарттар үйінде болып, орталықта жасалған жағдаймен танысты. Рамазан жамандықтан тыйылатын әрі жақсылық жасап жарысатын ай. 12 айдың сұлтанында көмекке зәру Петропавлдық 100 отбасы азық-түлікпен қамтылды. Ұлыстың ұлы күні солтүстік Қазақстан облысында кең көлемде аталып өтіледі. Облыста Наурыз мейрамын мерекелеу аясында 200-ден астам іс-шара ұйымдастырылмақ. Бұл Аққайың ауданы Смирнова елді мекенде орналасқан жалпы үлгідегі қарттар мен мүгедектерге арналған интернат. Орталық 1971 жылы салынған, 275 орынға шақталған. Қазіргі таңда интернатта 240 адам тұрады. Олардың 125-нің мүгедектігі бар. Оларға 155 адам қызмет көрсетеді. Өңір басшысы ең бірінші осы мекемеге бас сұқты. Ғауез Торсанұлы қарттар үйінің жағдайын өз көзімен көріп, ас мәзірмен танысты. Меню ежедневно входит овощи. Жалпы әс мәзірінде көкөністер, сыйыр, тауық және балық еті бар. Сондай-ақ біздің мәзірге сүт өнімдері, әртүрлі салаттар, бал кіреді. Жалпы үлгідегі қарттар мен мүгедектерге арналған интернатта барлық жағдай жасалған. Бұл орталықта демалыс орны да қарастырылған. Қариялар онда әртүрлі мерекелерді атап өтеді. Сонымен қатар мұнда спорт залы жұмыс істейді. Қариялар облыстық үміт спорттық сайысына қатысып, әрдайым жүлделі орындарды алып жүр. Ғауез Торсанұлы кездесу соңында қарияларды қасиетті Рамазан айымен және келе жатқан Наурыз мерекесімен құттықтап, интернатқа теледидар сыйлады. Өзіңіз білетіндей, Наурыз мерекесі енді бір айда Рамазан, қасиетті Рамазан айымен өтіп жатыр ғой. Сол Рамазан енді ай баршаларымызға енді береке әкелетін болсын. Ұстаған кісілеріміз бар облыс бойынша, республика бойынша, сол бүкіл әлем бойынша сол ұстаған ораза қабыл болатын болсын. Еліміз осылай гүлдене берсін, көркейе берсін, дамей берсін. Өңір басшысы Власовка елді мекенде орналасқан кедір сүт тауарлы фермасына барды. Ол жылына 1000 тонна сүт өндіреді. Осы жылы шаруашылық Германиядан 530 миллион теңгеге 186 бас симментал тұқымды сыйыр сатып алды. Бір ай уақыт ішінде біздің сатып алған қарамал сақтандырылады. Яғни сиырға бірдеңе болса ақшасын толық, ал олар қысыр болса ақшамыздың 25%-ын қайтаруға міндетті. Қазіргі таңда бізге 6 сиыр келген жоқ, ақшамызды толық қайтарып берді. Бұдан кейін өңір басшысы кедір сүт тауарлы фермасы мен көршілес тұрған Герт шаруашылығына барды. Сүт фермасы жылына 2000 тонна өнім өндіреді. Жоба құны 1,2 миллиард теңге. Тоже вот получается, вы сами ездили, наверное, сами выбирали. Вот там-то сильно не ждут, как у нас там. Аққайың ауданының әкімі Рүстем Елубаев аймақта жыл сайын сүт өндірісінің қуаты мен көлемі артып келетінін тілге тиек етті. В 2019 году у нас біздің аудан 2019 жылы 33 000 тонна сүт өндірсе, 2023 жылы біз бұл көрсеткішті 50 000 тоннаға жеткіздік. Жоспар бойынша 2026 жылы біз 60 000 тонна сүт өндіреміз деп отырмыз. Ғауез Торсанұлы бұдан кейін Рублевка ауылындағы Зенченко жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің жұмысшыларына салған көп пәтерлі үйге барды. Серіктестік директоры Иван Зенченконың айтуынша, тұрғын үй қолданысқа өткен жылы берілген. Кәсіпкер биыл да жаңа баспана салу жоспарда бар екенін айтты. Горячая вода, холодная вода. Бұл үйлерде ыстық су кәріз желісі бар және орталық жылу жүйесіне қосылған. Сонымен қатар міне көріп тұрған мына ескі ғимараттың орнына жаңа үй салу жоспарда бар. Бұдан кейін облыс басшысы Зенченко сүт тауарлы фермасының жұмысымен танысты. Рублевка ауылындағы шаруашылықта 1200-ге жуық симментал тұқымды сиыр бар. Ферма толық автоматтандырылған. Яғни сиырлардың күйімен алынған өнім көлемі заманауи қондырғылар арқылы бақыланады. Ғауез Торсанұлы ферманың жұмысына оң баға беріп, серіктестікке әрдайым қолдау көрсетуге дайын екенін жеткізді. Өңірлік кәсіпкерлер палатасында облыс прокуроры Қайрат Әбдіхановтың қатысуымен өткен жиында кәсіпкердің құқығы қорғалды. Мамлют ауданының іскер азаматы ақпан айында балық аулау мақсатында көлді жалға алған, бірақ Есіл облысаралық балық шаруашылығы инспекциясының мамандары іскер азаматпен 3 күн түгіл 1 ай өтсе де келісім шарт жасаспаған. Жиында келісім шарттың жасалмауы негізсіз деп танылып, табиғат қорғау прокурорына мәселені шешу тапсырылды.
Есіл ауданының орталығы Явленка ауылында тасқынның алдын алу бойынша маңызды жұмыс жүргізіліп жатыр. Мұнда қармен күреш жалғасуда. Жауап тіске 80-нің сенгіріне шыққан ақсақал Мырзабай Омаров дән риза. Қар бейіл қыста жылдағыдан көп түсті. Қар еріген кезде жол таза болса жолы. Жақсы болады ғой. Болмаса жиналып қалады. Жылдағыда қиындық болмайды. Жалғыз Мырзабай Омаров қан емес, аудан орталығының өзге тұрғындары да мамандардың ісіне оң баға беруде. Айтуларынша, жұмыс көзге көрінеді. Биылғы жыл қарлы, боранды болды. Және де мына әлгі күзгі жауыннан кейін қар далада тоқтамай ауыл аймақ ішіне келіп тыққаннан кейін биыл көктем қалай болады деген ой болды. Мынау енді қорқынышта болды 17 жылғы тасқыннан кейін ауылдар аймақтар суға кетеме деген. Міне биыл ертерек қимылдап жергілікті билік қар шығару науқанын бастап кетті. Кезінде өзі коммуналдық шаруашылықта қызмет істеген. Сол кездегі бөлінген қаражатпенен қазіргі бөлінген қаражатты салыстыруға болмайды. Қаржы дегеннен шығар. Биыл аймақтағы елді мекендерден қар шығаруға қомақты қаражат бөлінді. Мысалы, Есіл ауданының өзіне ғана 29 миллион теңге бағытталған. Мұндай қолдау маңызды жұмысты ақпан айының басында бастауға мүмкіндік берген. Қазіргі уақытта 44600 кубических метров қар шығарылды уже ауданда. Жұмыстар жасалып жатыр. Міне, аудандық бюджеттен 10 миллион теңге берілді мынау Явленка ауылында қар шығаруға. Содан кейін міне облыстық бюджеттен 19 миллион берді. Алдын ала келісімге сәйкес жергілікті кәсіпкерлер мен ауыл шаруашылық тауар өндірушілері көшелерді қардан тазартып, оны сыртқа шығаруға міндетті. Берік Жаниясов барс жеке кәсіпкерлігінде жүк тиеуші болып еңбек етеді. 6 единиц и задействовано еще 2 погрузчика. Уже работа продолжается. Біздің жеке кәсіпкерлік тарапынан 8 техника жұмыс істеп жатыр. Мамандар тәулік бойы еңбек етеді. Бүгінгі күнге дейін 6000 текше метр қар шығардық. Жауапты мамандар ұсынған дерекке сүйенсек, Есіл ауданында 6 ауылды су басуы мүмкін. Осыған орай жеке құрам жасақталып, арнайы техника әзірленген. 450 тонна инертті материал да дайындалыпты. Байболат Бектемірұлы, Диана Салихова, Мадина Қаби, Шерняз Иманов, МТРК. Полициядағы бір күн. Тәртіп сақшылары осындай атаумен республикалық науқан аясында танымдық шара ұйымдастырды. Бүгін барлық студенттерді өзіміздің ғимаратымызға шақырып, олар бүгін өздерінің полиция қызметкерлері ретінде сезінеді және біз оларға өзіміздің барлық жұмыстарымызды көрсетеміз. Сонымен қатар арнайы бөлімшелеріміз бар. Олар бүгін кепілдікке алған азаматтарды босату және олардың алдарына қойған басқа да жұмыстарды көрсетіп, оларға түсіндіріп барлығын айтамыз. Сегодня вы будете работать в трех направлениях. Сонымен 30-ға жуық студент бүгін бір күндерін полиция департаментінің құрылымдарында өткізеді. Мамандармен бірге шақыртуға шығады. Қаладағы 5000 камераның жұмысын қадағалайды. Одан да басқа жұмыс жетерлік. Жергілікті жоғары оқу орнында химиялық сарапшы мамандығына оқып жатқан Жұлдыз Оразбаеваға бәрі қызықты. Ол қазір бірінші полиция бөлімшесінде тәжірибеден өтіп жүр. Келешекте полиция қызметкері атанып жатса, мына мамандығымен криминалистика бөлімінде жұмыс істей алады екен. Есть регистрация имеется. Автотранспорт за данной гражданкой не зарегистрирован. Административных правонарушений не имеется. Бізде үйде ағам қызмет атқарады. Бізде Шырақбек Қабылбаев атындағы Қостанай академиясының түлегі 2019 жылда бітірген. Соның артынан ергім келеді. Өзіме де жалпы ұнайды. Жалпы бүгінгі күн қызық болатын сияқты. Өйткені азаннан бастап кешке дейін бүкіл дайындалып тұр. Барлығы қалай болатынын планмен бізге ұйқастырып бер, түсіндіріп. Облыстық полиция департаментінде бұл шара бірінші рет ұйымдастырылып отыр. Мадина Қаби, Вадим Мударисов, МТРК. Әскери білімді дамыту, жедел өнер мен тактиканы жетілдіру. Облыс орталығындағы әскери академияда 6-шы халықаралық ғылыми-практикалық конференция өтті. Жиынға жер-жерден келген әскери жоғары оқу орындарының оқытушылары мен күш құрылымдарының офицерлері қатысты. Мақсат күрмеулі мәселелерді талқылап тәжірибе алмасу. Әскери
техниканы күшету, әскери техниканы жаңарту. Осы сол мәселемен біз өзі конференция келіп, сол мәселені көтереміз. Сол себептен бұл конференциядан, әр конференция өткен сайын 100% болмаса да 40-50% сол деңгейімізге жетіп, бағанағы не ұсынамыз, сол бағана ұсынған статьяларымыз бар, сол ұсынған шешімдеріміз бар. Біздің әскери бөлімдерімізде, мынау қару күштерінде және де мынау ұлттық ұланарда өздеріңіз байқап отырсыздар, автомобильдік техникалар өте былай айтқанда көп. Егер салыстырсақ, мысалы бұрынғы 5 жылдың өткен 5 жылмен салыстырсақ, қазіргі 90% қару күштерінде де және де ұлттық ұландарда жаңартылған. Конференцияда баяндама оқушылардың бірі жергілікті әскери академияның тілдер дайындығы кафедрасының бастығы Ақмарал Сәркен қызы. Білікті маманның айтуынша, кез келген отан қорғаушы ең алдымен ұлтымыздың құндылығын, қадырын түсінсе ғана елін жерін қорғауға әрқашан дайын болады дейді. Білім ордасының курсанттары 3 тілде білім алады. Бүгінгі таңда біздің курсанттарымыз өте көп көркем әдебиет оқиды. Сонда айта кетемін, талап қыл артық білуге, артық білім кітапта деген Абайдың сөзі біздің осы жыл сайын өткізілетін оқырмандар конференциясының негізгі ұстанымы болып келеді. Осы қыркүйек айына, осы биылғы оқу жылын алатын болса, қыркүйек айынан бастап біздің курсанттарымыз 65 көркем шығарма оқыды. Кітапты оқығаннан кейін оларға анализ жасайды және де сол кітаптар бойынша өз пікірлерін газетте білдіресе, кейбір мынау ғылымға жақын курсанттар ғылыми мақала жазып, осындай конференцияларға өздерінің жетекшілігімен бірге мақалаларын ұсынып жатады. Ұлттық ұлан академиясында 2010 жылдан бері тәжікстандық жастарда білім алып келеді. Олар 4 жыл оқып, лейтенант шенін алып шығады. Жалпы академия 6 елдің университеттерімен ынтымақтастық аясында тығыз жұмыс істейді. Біздің кафедраның оқытушылары, жалпы академияның оқытушылары көбісі Ресей Федерациясында оқиды. Яғни омбыда оқиды, магистратура, аспирантура мен тығыз қарым-қатынаста, өйткені сол жақта олар білім алып жатыр, ғылыми мақала шығарып жатыр. Мысалы, мен өз кафедрам туралы айтатын болсам, біз инновациялық әдіс-тәсілдерді оқу процесіне енгізу жолында жұмыс істеп жатырмыз. Ол үшін бізде ғылыми әдістемелік семинарлар өтеді. Өзімізде ғана емес, біз Солтүстік Қазақстан университеті тіл және әдебиет институтымен тығыз қарым-қатынаста жұмыс істейміз. Қазіргі таңда Ұлттық ұлан академиясында 900-ге жуық курсант оқиды, оларға 100-ге жуық оқытушы білім береді. Гүлден Сембаева, Шерняз Иманов, МТРК. Теплоэко компаниясы жоғары дәрежелі тазартылған кварц құмына негізделген энергия үнемдегіш жылытқыштардың Ресейдегі жалғыз өндірушісі. Эко жылу орыс пешінің принципімен жұмыс істейді. Тез қызады, жылуы ұзақ уақытқа сақталады. Термостаттың тұтыну қуаты тәулігіне 2,5 киловатт құрайды. Жылытқыш ауаны құрғатпайды және оттегі шығындалмайды. Отқа төзімді. Теплоэко жылытқышын таңдаңыз. Жылытқышты Петропавл қаласы, Бостандық көшесі 78-ші үй мекен жайынан сатып ала аласыз. Телефон +7 707 343 6282. Ұзақ мерзімге кепілдігі бар. Жылытқышты қосып, ұмытып қалдырсаңыз да ештеңе болмайды. Ресейде 100-ден астам дүкенде сатылады. Той десе қубас домалайды дегендей, қазір күллі Қазақстан 22-ші наурыз жылдың басталуына дайындалып жатыр. Қалыптасқан дәстүрге сай сан ғасырлық тарихы бар мейрам 10 күн тойланады. Мейрамның 2 күні амал мерекесі мен қайырымдылық күні өтіп үлгерді. Түрлі шаралардан қалыс қалған ағайын көңілге қаяу түсірмесе болады. Аққайыңдар өлкесінде наурызға орай 200-ден астам шара өтеді. 16-шы наурыз мәдениет және ұлттық салт дәстүрлер күні. Ол күні Абылайхан резиденциясымен ұлттық дәстүрлерін көрсете отырып, Наурыз мейрамы ұлттық дәстүрлерінің қайнар көзі атты театрландырылған іс-шара шеңберінде мұражай залдарына тематикалық экскурсиялар, қолданбалы өнер бойынша шеберлік сабағы және ұлттық ойындар өткізіледі. 17-ші наурыз шаңырақ күні, ал 18-ші наурыз ұлттық киім күні деп белгіленген. Айдың аталған жұлдыздарында жер-жерде тақырыптық іс-шаралар өтпек.
14 наурыз жаңару күніне орай өтетін Ақан сері атындағы Солтүстік Қазақстан облыстық филармониясының 8 сері қазақ халық аспаптар оркестрінің концерті және де өңірімізге белгілі танымал суретші Вячеслав Смирновтың туған өлке суретшінің көзімен атты картиналар көрмесі өтеді. 20 наурыз ұлттық спорт күні, бұл күні облыстың барлық аймақтарында және де қаламыздың түрлі алаңдарында ұлттық спорттан түрлі жарыстар, сонымен қатар асық ату, тоғыз құмалақ, садақ ату және тағы басқа жарыстар ұйымдастырылады. Наурыздың 21 және 22 күндері думан қыза түспек. Негізгі мерекелік бағдарлама дәл ұлыстың ұлы күніне арналған. Мейрам шаһардың бас алаңында сағат 12:00-де ресми түрде бастау алмақ. Алаңда этноауыл тігіледі, ұлттық ойындар ойналады, киімдер көрсетіледі. Жақын маңда шығыс базары қанат жаяды. Елімізге танымал өнерпаздар ән жырдан шашу шашады. Айтпақшы, наурыздың 17-сі күні Петропавлда аламан айтыс өтеді. Біз жылдағы дәстүрімізден жаңылмай, биыл міне 7-ші рет Солтүстік Қазақстан облысында республикалық ақындар айтысын ұлыстың ұлы күні шығыстың жаңа жылы Наурыз мерекесіне орайластырып өткізгелі отырмыз. Барлық 14 ақын қатысатын болады, яғни 7 жұп. Енді айтысты осы айтыс өнерінің үлкен қайраткер тұлғаларының бірі, қазақ айтыс өнерінің ақтаңгері, Қазақстан парламенті мәжілісінің депутаты, айтыс ақындар мен жыршы термешілер халықаралық одағының төрағасының бірінші орынбасары Аманжол Әлтаев жүргізетін болады. Аламанда теріскейдің туын үш ақын ұстап шықпақ. Жеңімпаздар мен жүлдегерлерді қомақты ақшалай сыйақы күтіп тұр. Мейрам жалғасын табады. 23 наурыз тазару күні. Бұл күні Қазақстанның барлық аймағында жалпыұлттық экологиялық акция өтеді. Байболат Бектемірұлы, Вадим Одрисов, МТРК. Рамазан айы жомарттық танытып, жақсылық жасалынатын ай. Теріскей тұрғындары қалыптасқан дәстүрден жаңылмады. Қасиетті айдың 5-ші күні Қызылжар қалалық мешітінде қайырымдылық акциясы өтіп отыр. Игі шара барысында 100 көмекке зәру отбасыға азық-түлік таратылды. Мешітке үлкен-үлкен рахмет. Мынандай жас семьяларға, көп балалы адамдарға беріп жатқанына қайырымдылық акциясын. Мен қызымның орнына келіп тұрмын. Қызым жұмыста. Мың бір рахмет, Алладан қайтсын осы сауаптары. Бүгінгі акцияны зекет қайырымдылық қоры өткізіп отыр. Кәсіпкерлер көмек қолын созыпты. Ұйым өкілі Қасымхан Исаевтің айтуынша, былтыр 225 отбасыға 3,5 миллион теңгеге қажетті заттар алыныпты. Ал биылғы Рамазан айында 2 бірдей пәтер сыйлау жоспарланып отыр. Солтүстік Қазақстан облысы бойынша өкілдігі осындай бір қайырымдылық шараларды ұйымдастырып жатырмыз. Рамазан айында әрдайым жасалынады. Осындай мұқтаж отбасыларына азық түлік көмектесу, кешкі уақытта ауызашар, сол қолымыздан келгенше осында бір шаралар атқарып жатқан жағдайымыз бар. Бұл акцияға 50-ге жуық жомарт адам қатысқан. Мешітке келіп азық түлік пакетін алмағандар қолдаусыз қалмайды. Көмек олардың үйлеріне жеткізіледі. Алдағы уақытта әр ауданда осындай қайырымдылық акциясы өтпек. Бізде қала бойынша өздеріңіз білесіздер, мешіттеріміз бар. Мешіттерге келіп мұқтаж жандар осы Рамазанның алдында, Рамазанға дейін өтініштер жазады. Міне осындай мұқтаж жанұядан боламыз деген секілді. Біз енді ол жанұяларды анықтаймыз. Сол анықтау арқылы кей кезде біз әкімшіліктен де алып жататын кездер болады, мұқтаж жанұялардың тізімдерін. Бізде өзімізде тізімдер бар. Сонымен қатар алдағы уақытта дін өкілдері тарапынан көмек балалар ауылына және қарттар үйіне көрсетілмек. Нұрасыл Ахмет, Шерния Зиманов, МТРК. Талайға пана болған аналар үйінде қазір 5 нәзік жанды 7 бала бар. Қиын жағдайға тап болған нәзік жандыларға Лорд Дарынды балаларға арналған лицей-интернатының оқушылары мен көмек жанында ұйымының белсенділері сыйлықтарын табыстауға келді. Мы пришли поздравлять детей. Мұнда бірінші рет келіп тұрмын. Балаларына ойыншық, жөрге, қағаз сүлгілермен тәтті дәмді әкелдік. Маған осылай мұқтаж жандарға көмектескен ұнайды. Жүрегімдегі мейірім сезімі молаяды. Мұндағы тағдырлас аналар өзара тату, бірлесе тамақ істеп, үй жинайды. Үйде тіпті әлеуметтік қызметкер де бар. Фируза Сүлеймен басында өзі осы үйді паналаған екен. Қазір осы жерде көмекші қызметін атқарады. Менің жұмысыма кірілетін нәрселер қыздарға көмек беру, әңгімелесу, қабылдау, өздерін жат жұрт ретінде қабылдамау,
балаларына көмектесеміз, бір-бірімізге қолда береміз, көмектесеміз. Бізде волонтерлар келіп тұрады. Волонтерлардан көмек беріледі, питание балаларға. Бұл жерді нәзік жандылар балалары бір жарым жасқа толғанға дейін паналай алады. Аяққа тұрғаннан кейін бөлек шығады. Не только волонтеры помогают, но и просто. Біздің үйге тек волонтерлер ғана емес, жай қарапайым адамдар да көмектеседі. Мұқтаж жандарға көмектескісі келетін, жүрегінде мейірімі, адамгершілігі бар жандар бұл әлемде жетерлік екен. Биыл Петропавлдағы аналар үйіне 10 жыл толады. Осы 10 жылдың ішінде қоғамдық қор 250-ден аса келіншекке пана болған. Мадина Қаби, Вадим Ударисов, МТРК. Петропавлдық 5 жасар Егор Мацко ботулинотерапияның арнайы процедурасынан өтуі керек. Ол үшін 150 мың теңге қажет. Баланың диагнозы сал ауруы, аралас тетрапарез, қояншық ауруы, ми атрофиясы. Ем алу үшін ол ата-анасымен бірге келесі аптада Омбы қаласының ауруханасына баруы керек. Осы орайда Аманат партиясының мүшелері қаражат жинауға көмектесіп, қайырымдылық іс-шарасын ұйымдастырды. Игі істің нәтижесінде бір күннің ішінде 40 мың теңге жиналып отыр. Ерікті болу жақсылыққа бастайтын игі іс. Облыста осы бағытта біраз шара ұйымдастырылып, оң бастамалар қолға алынған. Белсенді жастар қыс бойы аязға қарамастан қариялар мен мүгедек жандардың үйлерінің алдын қардан тазалап, жазда бау-бақшаларын ретке келтіреді. Бүгін Қазақстан халық партиясының өкілдері жергілікті ассамблеяда волонтерлердің басын біріктірді. Жаны жайсаң жандардың бірі Дариға Смайылова. Нәзік жанды мектеп кезінен бастап адамдарға көмектесуде алдына жан салмайды. Мектеп кезінде бізге біздің мұғалімдеріміз, ата-анамыз айтатын қоршаған ортана аяла деп, үлкендерге қызмет жаса, көмекті өз барынша, көмек қолын соғыз деп. Маған адамдарға қол үшін созған ұнайды. Былайша келгенде біз жоспармен жұмыс жасаймыз деп айта алмаймын, өткені бізге хабарласады, бізге осындай көмек керек дегенде біз әрдайым көмектесуге дайынбыз. Облысты Қазақстан халқы ассамблеясы жастар қанатына 50-ге жуық адам мүшелік етеді. Белсенді жастар бүгінге дейін 10 зейнеткердің үйінің ауласын ағылпадан аршыған. Еріктілердің қоғамда алар орны ерекше. Олар жасаған жақсылықтары үшін өтемақы немесе материалдық құндылық талап етпейді. Игі істі жүрек қалауымен атқарады. Жас баладан бастап қартайған адамдарға дейін ерікті болуға мүмкіндіктері бар. Енді бұл жерде міндетті түрде бір мысалға физикалық тұрғыда көмек емес, мысалға қамқорлық көрсету, мейірімдік көрсету, жай тәлімгерлік жасау бұл да волонтерліктің түріне жатады. Яғни мысалға өзіңнің білгеніңді жастарға үйрету, болмаса жаңағындай тәлімгерлік жасау, осы тәжірибеңмен бөлісу, бұл да волонтерлік қызмет түрлеріне жатады. Петропавл қаласында еріктілік іс атқаруда 6 қоғамдық ұйым алдына жан салмайды. Олардың барлығы мұқтаж жандарға бірлесіп көмектеседі. Гүлден Сембаева, Шерняз Иманов, МТРК. Жерлесіміз ерледі. Жуырда Шымкент қаласында классикалық пауэрлифтингтен республикалық чемпионат өткен болатын. 500-ге жуық спортшының басын қосқан дүбірлі додада теріскелік Сергей Болдыр жеңімпаз атанды. Оған қоса тепсе темірөзер үшінші рекордын орнатып қайтты. Аталмыш спорт түрін жанына серік еткеніне 10 жылға жуықтаған жанның бұған дейін жеткен жетістіктері де аз емес. Ну, я являюсь мастером спорта по пауэрлифтингу Республики Казахстан. Мен Қазақстан Республикасының пауэрлифтинг спорты бойынша спорт шеберімін. Облыстық жарыстардың бірнеше дүркін және республикалық додалардың чемпионымын. Жалпы бұл спорт түрін өңірімізде әлі де дамытуға жет. Басқа өңірлермен салыстырғанда жаттығу залдары мен бапкерлер аз. Біздің спортшылар фитнес залдарда шынығады. Кеше дельфин су спорт түрлері олимпиадалық резервінің балалар мен жасөспірімдер спорт мектебінде жүзуден турнир өтті. Сайысқа балалар да ересектер де қатысты. Барлығы 100-ден астам спортшы 50 метр қашықтыққа браз, баттерфляй және шалқалап жүзу техникалары бойынша жүзіп күш сынасты. В нашем регионе, да, с плаванием у нас на данный момент. Біздің өңірімізде жүзу спорты жақсы қарқынмен даму үстінде.
Қос спортшымыз ересектер арасындағы Азия чемпионатына қатысып келді. Нәтижесінде 2-2 орын еленді. Қазір 25 наурыз күні Алматыда өтетін чемпионатқа дайындалып жатырмыз. Женістен үміттіміз, барымызды саламыз. Ауа райының демеушісі энергия тиімді жылытқыштарды өндіруші Теплэко компаниясы. Теплэко компаниясы жоғары дәрежелі тазартылған кварц құмына негізделген энергия үнемдегіш жылытқыштардың Ресейдегі жалғыз өндірушісі. Эко жылу орыс пешінің принципімен жұмыс істейді. Тез қызады, жылуы ұзақ уақытқа сақталады. Термостаттың тұтыну қуаты тәулігіне 2,5 киловатты құрайды. Жылытқыш ауаны құрғатпайды және оттегі шығындалмайды. Отқа төзімді. Теплэко жылытқышын таңдаңыз. Жылытқышты Петропавл қаласы, Бостандық көшесі 78-ші үй мекен жайынан сатып ала аласыз. Телефон +7 707 343 6282. Ұзақ мерзімге кепілдігі бар. Жылытқышты қосып, ұмытып қалдырсаңыз да ештеңе болмайды. Ресейде 100-ден астам дүкенде сатылады.